Сәлем сөздің атасы. Ассалаумағалейкум көзқарақты көрермен. Берекелі бейсенбінің таңында хабар арнасында өздеріңізбен жүздесіп отырғанымызға қуаныштымыз. Әке білек, саусағы балалары, қан тамырмен жалғасқан аралары. Ана тамыр бойымен бәріне де тіршіліктің жылуы таралады. Фариза Оңғарсынованың осы өлеңі әр отбасының жылулығын шебер суреттейді шіркін. Дәл қазір көпке үлгі, өзгеге өнеге болған қазақтың мерейлі отбасыларының бірімен тілшіміз Нұрболат Абайұлы таныстырады. Жапақовтар әулетінде күн досындай мереке, немерелерімен ыстық қауышу. Себебі балалары мен келіндері жұмысқа кетеді де, немерелері Мәлия ата мен Мариям апаның бақылауында қалады. Отағасы Мәлия атамыз отбасы құндылығы дегенде, әке, бала, келіндер, немерелер арасындағы түсіністік, мейірім, қамқорлық, ізет, құрмет деген сезімдермен астасып жатуы керек дейді. Адам баласының бір-біріне деген ілтипаты мен мейірімділігінсіз отбасы айрандай үй қоймайды. Біздің ата-бабамыздан келе жатқан бір керемет қасиет бар. Менің әкемнің әкесі өзінің балаларын үш нәрседен сақтандырған екен. Бірінші, ұрлық қылма депті молдаш атамыз. Екінші, өтірік айтпа. Үшіншісі, зомагерлік жасап, кісі ақысын жеме деген екен. Бабасының осы үш ұстанымына кейін өз әкесі Жапақ тағы екі басты қағида қосыпты. Біріншісі адал еңбек ету болса, екіншісі мұқтаж жандарға көмектесу деген екен. Осы бес қағиданы бұлжытпай ұстанған отбасының ұрпақтары бүгінде биік белестерге жетіп отыр. Мәли Жапақұлы саналы ғұмырының 50 жылға жуығын білім саласына арнаса, соның көбінде директорлық қызмет атқарған. Ал Мариям апа да 40 жылдан артық ұстаздық еткен. Екеуінің 4 ұлы мен 1 қызы да жоғары оқу орындарын бітіріп, әр салада табысты еңбек етуде. 5 баладан 16 немере сүйген қарттардың келіндері де тегіс ұстаздық қызметте. Мен мақтана аламын, бір тал қызым да жаңағы 4 келінімде ұстаздық жолмен келе жатыр. Қазір сол немерелерімді бағып, оған тәрбие беріп, сол келіндерімнің ұстаздық жолына көп кеңесімді беріп отырам, аналық тәрбиемді берем. Айтады ғой, төртеуі түгел болса, төбедегі келеді деп. Абысын тату болса ас көп, олар өздері бірігіп чайын ішіп отырса, бауырлар ешқайда кетпейді. Оның сыртында анамыз береке бірлікке қатты көңіл бөлген еді. Мына өзімнің анам да, одан кейін мына кісінің анасы да негізі мақсат тілектері арттарыңа у шашпаңдаршы деп сөйтетін еді. Ойбай, у шашқанын істесе, біреуіңнің бір кішкентай жаман нәрселерің болса, сондай көріністер болып қалса, біріңе бірің насихаттамаңдар, оны ұмытып кетіңдер дейтін еді. Осыны да біз аналарымыздың айтқан сөзін еске алдық. Апа, ата, өмірдегі данышпан апа мен ата. Олар маған ақыл сөзімен батасын береді. Олар маған мейірімді бол, ешкімге тиіспе, таза бол деп маған батасын беріп отырады. Ақ сарайдай ордалы, еңсесі кең олары, күндіз-түні бұл үйден үзілмейді қонағы. Талай келін түсірген, талай тұсау кесілген, бақ кетпесін бұл үйден, сақтат тәңір кесірден. Менің қандай жетістікке жетсем де, соның барлығы осы кісінің еңбегі деп санаймын. Өйткені білім беру саласында көп жұмыс істеген кезде өзімен бірге жүріп, кейде балаларды ұмытып кететін жағдайға да бардық біз жұмысымыз үшін. Сонда қабағын кіріш алмай, бар жақсылығым әйтеуір осы кісі деген ықыласым ғана. Одан артық ел құса бүлдемен бүлдеге де орағам жоқ. Бар болмысы, бар тапқан таянғанымызды балаларымызға жұмсадық, оларды оқыттық. Мәлия ата бар жетістігін Мариям апамен байланыстырса, отанасы да отағасын қалай құрметтейтінін зор ықыласпен айтып берді. Бір-бірімізді жан-жақты таныдық деп айта аламыз. Өйткені ұстаздық жол өте қиын жол. Көп жағдайда екеуміздің пікіріміз, ойымыз үйлесіп тұра беретін.
Енді мен де жаңағы ата енемнің, өзімнің әке-шешемнің тәрбиесін көп алдым, қазақи тәрбиені көп алдым. Мен жаңа бұл кісі мені мақтабаса, менің арқа сүйерім, ақылшым, мен Асқар тауым деп айтам. Осы кісіге қарап бой түзедім. Ата-бабаларымыз сонау би болған, ата-бабаларымыздан қанымыздағы бар тәлім тәрбиелер, және әкеміз айтып отырған өзіміздің 5 қағидамыз бар. Біз соларды ұстап өскеннен кейін, біз оны бұзатын болсақ, әулетімізге, ата-бабаларымызға жасаған қиянатымыз деп қабыл алдық. Сол себептен біз бала кезімізден әкеміз бен шешеміздің әрбір айтқан ақылын өзіміздің өмірлік ұстанымыз деп білдік. Бабаларынан келе жатқан қағидаларды берік ұстанған отбасы елімізде соңғы жылдары жүргізілген мерейлі отбасы байқауына Алатау ауданынан қатысып, қалада да үздіктердің көшін бастап, енді Алматы шаһарының атынан республикалық сынға қатыспақ. Ендеше ұстаздар отбасына алдағы байқауда табыс тіледік. Жаратқан ел не берсе де қайырымен берсін. Мына ораза айында істеп отқан тіршіліктерің қабыл болып, барлықтарың отбасыларыңа қуаныш, бақыт, береке келсін. Аумин, Алла. Нұрболат Абайұлы, Ильхам Аюпов, Жаңа күн.